Австралия полициясы регулинбе есірткі дайындайтын жасырын зертхана тапты. Онда тәркіленген метиламфетамин құны 43 миллион доллар. Жаңа оңстық Уэльс штатының полициясы зертхана ішінде болған 38 жастағы ер адамды қамауға алды. Күдіктіге тыйым салынған есірткі заттарын дайында және заңсыз ақша жымқырт деген айыптар тағылды. 37 литр метиламфетамин майы мұзғып қатыруға дайын тұр екен. Бұдан басқа 4 келі мұзғып қатқан дайын есірткі өнімін тауып алдық. Енді тергеу жүргізіп, олардың осыған дейін қанша көлемде есірткі өндіргенін анықтайтын боламыз.